Менің Қазақстаным тәуелсіз елдің тарихындағы ерекше маңызға ие ұлттық рәміздер күнін павлодарлықтар осындай ұранмен атап өтті. Жастарды патриоттыққа баулитын мерекеге барлық ауданның белсенді жастары арнайы келіп қатысты. Менің Қазақстаным жастар форумы мемлекеттік туды желбіреткен автомото шерумен басталды. Керуенді қолына көк байрақ ұстаған алтын адам бейнесіндегі салт атты мен дала ханшайымының кейпіндегі күміс қыз бастады. Олардың соңынан аудандардан келген мәдениет, ғылым және спорт саласының майталмандары ерді. Ал еліміздің туы мен елтаңбасын ортаға алып шығу құрметі облыстық ішкі істер департаментінің үздік қызметкерлеріне бұйырды. Ұлттық рәміздерімізді ұлықтаған айтулы мереке Павлодардың орталығындағы стадионда өтіп жатыр. Еңсесі биік еркін елдің жастары еңбекте, білімде, спортта озық шығып, еліміздің гүлденуіне өз үлестерін қосатындарын айтуда. Айдана Даниярова Мәскеуде өткен пәнаралық олимпиаданың жеңімпазы, дарынды қыз келешекте дүниежүзілік білім сайыстарында топ жарып, еліміздің даңқын асқақтатуға белді бекем буыпты. Назарбаев зияткерлік мектебінің атынан бүгінгі асқаралы мерекеде сөз сөйлегеніме өте қуаныштымын. Бұл мен үшін үлкен сын және зор тәжірибе болды деп есептеймін. Қазақстанның атын ұстан әрі, одан да биік жетістіктерден көрініп асқақтата беруге тырысамын. Форумға қатысқан 10 мыңға жуық белсенді жастардың қатарында халықаралық байқаулардың лауреаттары мен өнерлі жастар болды. Бүгін Қазақстан Республикасының ұлттық рәміздер мерекесі, сонымен тілейтінім қазақстандықтарға ұлттық туымыз, аспан түстес туымыз желбірей берсін, елімізге амандық, жұртымызға тыныштық. Мен халықаралық байқауларда болғанда Қазақстанымыздың атымыздан қара домбыраны паш етіп, бірінші орын деп мені сахнаға алып шыққанда өзімде патриоттық сезім оянып, үлкен сезімде боламын. Менің Қазақстаным атты жастар форумы концерттік бағдарламаға ұласты. Бұл күні сондай-ақ әскер қатарына алынғандарды шығарып салу рәсімі қатар жүрді. Осылайша жас сарбаздар отан қорғауға ұлттық рәміздер алаңынан аттанды. Қарлығаш Қасиетова, Арман Егубов, Марат Егіліков, Алексей Мельницкий, Павлодар.